дүнгендер қырғына қазақтың батыра елдері шыңжаңды қытай отарына бермеу жолында аянбай қан төккен қазақ халқының қанды тарихы бүгіндері біртіндеп ашыққа шығып жатыр желіккен қаншер дүнген билеушісі мабуфанның қолтығына су бүріккен қытайлар қаншама қазақ ауылдарын түгелдей қырып салғаны бүгінгі ұрпақтарының әлесінде төменде үрімжі ауданында тұратын зейнеткер жазушы алғарына ескендердің сол қанды жылдарда ерлік көрсеткен қазақ әйелдері жайлы жазған шағын жазбасын ұсынамыз 1942 жылы сайдам ойпатының тауында қажырада отырған мейрамханның ауылын мабуфанның қалың қолы тұтқиыл басып қалат, бейғам отырған ел қапыда қоршауда қалатта, ауыл азаматтары бет бетіне бас сауғалап әйелдер мен балалар түгел қолға түседі шабындыға ұшыраған елдің ілікке жарайтынын түгел қидай сыпырып мал мүлкін тегін талан таржылаған мабуфанның жендеттері әйелдер мен балаларды алдыға салып айдауға жарамаған кәр құртаң шал шауқандарды найзамен түйреп өлтіріп артынан мүрделерін өзенге тастайды олар ұтымұрын деген жерге келгенде гансудан махайды басып келіп қарадөң деген жерде отырған тұрды батыр ауылының үстінен түседі тұрды батыр ауылы бір апта бойы сусыз тандыр даланы басып ауыздары суға енді тигені сол еді мейрамханның ауылын шапқан жау оларды да шауып қорғасын оқты жаңбырша төкті бұл ауылдан қолға түскендерді де бұрынғы тұтқындарға қосып мабуфан жендеттері шығысқа қозғалды екі ауылдан қосылып айдалған ел құлмұтының там өзені бойына келгенде қатын бала шағамыздан тірі айырылғанша жаулармен айқасып басымызға бірнешеуін жастай кетпейміз бе деп мейрамхан ауылының қырық неше жігіт арттан қуып жетіп жау әскермен қиян кес ұрыс салады бір күн толассыз соғысқанда олардың үшеуінен басқасының түгелі шейіт болады осы боздаған боздақтарымыздың ішінде марқұм бурақанды там қамауда жатқан әйелі мен балаларының көзінше мабуфанның жауыздары кескілеп өлтіріпті рақымсыз әскер қолды болған елді айдаған беті шиненге апарып абақтыға қамайды Шинен қаласы чинхай өлкесінің орталығы осы кезде тұрды батырдың әйелі бәкен бес алты әйелді бастап абақтыдан қашады бұлар күн жарықта жасырынып түнде жүріп ашыққанда құрт қоңыз жемтікке дейін жеп жартастың қуысында ұйықтап бірнеше ай дегенде доландағы қазақ ауылдарына келіп қосылады олардың ажал аузынан аман есен құтылуы қазақ әйелдерінің қайсарлығын ұлт намысын қорғаудағы адал қасиетін әйгілеп ұрпақтан ұрпаққа жыр болып қала берді 1943 жылы бәти есімді қазақ әйелі түрме қарауылын буындырып өлтіріп атына мініп қашады бірақ байғұс ел жол білмегендіктен жауыздардың қолына қайта түсіпті шашақ руы шеруші жақсылық деген кісінің қызы 1942 жылы тұрды ауылы гансу жерінен қотарла көшіп жармайға айға жуық уақытта қарадон, ұтмұрын деген жерге келіп аттамылдатып неже күндік шөлі забынан құтылып ауыздары енді ас суға тие бергенде мабуфан жендеттері сау етіп жетіп келетте, де елге оқ жаудырып қынадай ғырат, есі шыққан ел жан жаққа бытырай тұрды батыр бастаған бірнеше азаматтар жаумен айқасып түгел шейіт болады осы апалас төпелесте шашақтың күйеуі қойбағып кеткен екі ұлын іздеп шығып қопал барып тығылады ал шашақ жеті жасар ұлы байғұзар екеуі жау қолына түсіп қажырадан айдалып келе жатқан мейрамхан ауылындағы әйелдердің қатарына қосылады бірақ жол бойы ол қалай қажу туралы ойлаумен болады өзіне берген нанның жарымын жол шетіне тастап отырады бір күні олар бір үлкен өзеннің жағасына келіп қонады Ары башқан айдаудағы елде әскерде әскер де өздерімен өздері болғанда баласын қолтығына қысқан шажақ терең өзенге қойып кетеді ол өзеннен бес шақырымдай жерге барғанда жағаға әзер шығып баспалап жүріп өздерінің жүрген жолының сорабын тауып әр жерде өзі тастаған нанды тауып алып аужал қылып алға тарта береді жұт жеті ғой жол бойында ол тағы мабуфанның малайдаған әскеріне жолығып қалып қайтадан қолды болады бұл жолы шашақ өзін еркін ұстап елін таба алмай жүрген кейіпте болады бұларға қосылғанына қуанған бейне көрсетеді әскер бір араға дамылдағанда күндізгі ойғалған алған жоспары бойынша әскердің біреуінің атын мініп қаша жөнеледі артына да қарамайды ақыры күйеуін тауып еліне келіп қосылады сол шашақтың балалары қазір ақсай ауданында бір бір ауыл болды төркіндері баркөл ауданында тұрады 1949 жылдың қазан айында гансудың шушанқу деген жерінде отырған тағы бір бейғам ел тұтқиыл қаумалаған жау әскерінің қоршауында қалады ауыл адамдарының бір бөлімі қоршауды бұзып қашып шығады да сарғалжың деген өзеннің жағасына келіп тамылдайды. бірақ ізге түскен қуғыншылар босқын ел шайға енді отыра бергенде сау етіп келіп екі жақ атысып кетеді сойыл сорлыға бұрын тиеді демекші шекен деген әйелдің жалғыз жүк атаны оқ тиіп өліп басқа аяқ артар ештеңесі қалмаған соң тәліп халық деген екі баласын қолтықтап бір сайды өрлеген беті сай басындағы бұта бүргені мол қорым тастың арасына сіңіп кетеді ертесі сәскеге дейін ашыққа шықпай баспалап жатып өздерін іздеп келер деген дәмемен күйеуі бекейді күтеді қанша күтсе де ешкім келмейді күздің қара суығында дірдектеп тонған әрі ашыққан балалар қыңқылдап шекеннің мазасын ала берген соң тәуекелге бел буған ол екі баласын жартас қуысына жасырып қойып күйеуін іздеп кешегі жау шапқан жұртқа қарай жолға шығады шабындыға ұшыраған жұртқа келгенде ол шашылып жатқан ыдыс аяқ ескі құрым киіз жапырылған шелек сияқты ұсақ түйек арасынан керекке жарайтындай бірдеңелерді алып тауға қарай келе жатқан жолында аласа жырашықта денесі жартылай көрініп жатқан мүрдені көреді бекей болмасын деген қорқынышпен мелшиіп аз тұрады да мүрденің жанына келеді мүрденің аяғына киген етігі мен үстіне киген шапанына қарап ол өз аулындағы шатырхан деген жігіт екенін білет. ағыл тегіл жылаған ол шатырханның мүрдесін қайтып, қиып кете алсын мүрденің қасындағы құмнан шұқанақ қазып сол араға жерлейді де Хош, мақшарда кезігелік деп жылаған беті балаларының қасына қайтып келеді қасқыры ұлып айу ақырған сүркейлі далада оларға жыртқыш аңдардан басқа жау жоқ еді қу үшін қоянның жымына шылкекіліктің ұясына тұзақ құрып тау үңгірін паналап күндерін көре берді Бастабында бір біреу міреу іздеп келер деген үмітпен астарға көз салумен болды алайда ешкім іздеп келмей күдер де бастайды жабайылық тұрмысқа да ақырын ақырын бой үйрене бастайды тіпті жыртқыштардың аузындағы елікті бұғыны тау ешкіні бүтін күйінде тартып алады балаларын қолтықтап жүріп аяғы жеткен жерден азық іздейді қыс өтіп көктемнің сылбыр балшығы кепкен соң екі баласын қолтықтап алтын таудың құбылмалы климатымен алыса жүріп елін іздеуге белін ол осылайша көш кеткен бағытпен жүре береді жүре жүре 1951 жылы мамырда ел шетіне әрең алғашында бірнеше моңғол малшылары үшбет бақты тауып алып ауылдарын алып келет. оның қазақ екенін білген соң моңғолдар соларда қазақтарға үгіт айтып жүретін Ақын Қожа атты жігітке ертіп келет. қожа мән жайды әбден білген соң шекенді чинхай өлкесінің шапшауданына ертіп әкелет. үкімет жақ гансу мен чинхайда босқын қазақтарды осараға жиып жатқан екен оларға қамқор болып бір ауызды үй көрпе жастық ыдыс аяқ қатарлы тұрмыстық бұйымдармен қамдайды Ақын қожа басқа жерлердегі қазақтар арасынан жөн сұрай жүріп бір жарым ай дегенде шекеннің жолдасы бәкейді іздеп тауып оларды аман сау қауыштырған екен әсілінде бәкей ағасы мұхтар екеуі сарғалжыңдағы қырғыннан аман құтылып қытайдың коммунистік азаттық армиясына жолығып қалады азаттық армия оларды шененгі келіп зауытқа жұмысшылыққа орналастырған екен 1952 жылы бәкей батыстерістік ересектер университетінің қысқа мерзімді курсын тауысып 1953 жылы құлмытыға қызметке тұрады 1957 жылы ата мекендері алтайдың көктоғай ауданына қоныс Алғарына ескендір дайындаған ұларбек дәлейұлы оқыған Son kat gaziz